Баршаңызға сәлем достар, сіздермен қайып берген Жадыра. Бүгінгі видеода 90% мұғалімдердің білмейтін керемет платформасымен таныстыратын боламын. Бұл платформа химия, биология, физика, математика, тарих, география сынды пән мұғалімдеріне арналған өте керемет платформа. Көріп тұрғандарыңыздай, көптеген объектілерді, дене мүшелерін, жануарларды 3D форматта көруге болады. Бұл платформамен танысу үшін видеоны соңына дейін көріңіз және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Біздің жұмыс жасайтын платформамыз Mosaic Education деп аталады. Немесе mozaweb.com деп жазсаңыздар, осы платформа шығады. Ашқаннан кейін қарасаңыздар, мінекей пән атаулары жазылып тұр. Өз пәніңізді таңдап, ішінен 3D формаларды, объектілерді көре берсеңіздер болады. Бірақ бұны ашпас бұрын, ең бірінші біз жоғарыда адамның формасында значок тұр. Осының үстін басып, ең бірінші Google аккаунтымыз арқылы регистрация жасап аламыз. Одан кейін бізге жүктеп алу керек файлды бізге жібереді. Соны міндетті түрде жүктеп аламыз компьютерімізге, оны орнатамыз. Жүктегеннен кейін жүктейтін файлымыз M3D Weaver деп аталады. Exe файл түрінде жіберіледі. Неге құстың формасы тұр, көріп тұрсыздар. Осыны жай ғана үстіне 2 рет шертесіздер, стартты басасыздар, солай компьютеріңізге міндетті түрде осыны орнатып алуларыңыз керек. Себебі біз осы программа арқылы объектімізді 3D форматта көретін боламыз. Осы жұмыстарды жасап болғаннан кейін біздің 3D объектіміздің үстіне 2 рет шерткен кезде осындай запрос шығады. Мұнда всегда деген жерге міндетті түрде галочка қоямыз. Открыть приложение M3D Weaver дегенді басамыз. Сол кезде осындай кішкентай окно шығады. Кішкене загрузка жүру керек. Күте тұрасыздар және үстіңгі X дегеннің жанында 4 бұрышта тұр. Осыны бастаңыздар, толық экранға осы объекті көрінетін болады. Мінекей достар, 3D объектіміз ашылды. Мен құлақты таңдадым. Маған білмеймін, осы платформа өте қатты ұнады, өзіме қызық болып тұр. Прям мен өзім биолог болмасам да, бірақ осы адамдардың дене мүшелерінің осы үлкейтіп көргенді қызық көремін ше. Қараңыздаршы, мінекей мышканың ортасындағы дөңгелекті жылжыту арқылы үлкейтіп кішірейтуге болады. Мінекей мына жерде громканың дауысын үстіне басқан кезде дауыстар шығады, сигналдар. Адам соны қалай естиді, соны көрсетіп жатыр. Және астындағы жазуларды көрсеңіздер, слуховой процесс дейді, ухо дейді, слуховой косточки дейді. Соны үстін бастаңыздар, ол не нәрсе екенін сіздерге үлкейтіп тұрып кәдімгідей көрсетіп береді. Адамның басы, құлағы, қалай жұмыс жасайды, тамырлар, үлкейте берсеңіздер бәрін көруге болады. Астында тұрған жазулардың ішінде, яғни осы менюдің қатарында задание деген бар, яғни тапсырма. Бұнда сұрақтар шығады, сіз жауабын белгілейсіз және қайсысы дұрыс жауап, неге ол дұрыс жауап, кішкене ақпарат беріп кетеді. Және анимация деген бар. Бұл осы тақырыпқа сай кішкене ақпарат беріп кетеді. Яғни құлақ туралы бұл жерде кәдімгі дауысы шығады. Мен дауысын жазған жоқпын видеода. Бұл жерде дауысы шығады, яғни бір әйел адам құлақ туралы ақпарат беріп кетеді. Анау ең жоғарғысында кішкентай ғана значоктар тұр. Осының арасында сілтеменің значогы бар. Осының үстін бассаңыздар, осы тақырыпқа ұқсас басқа да тақырыптар тізімін сізге шығарып беретін болады. Ал осы қатардағы ең шеткісінде тұрған настройканың значогын бассаңыздар, языковые настройки деген бар. Осы жерден қазақ тілін таңдасаңыздар, бұл ашып тұрған бетіңіздің барлығы қазақ тіліне ауысатын болады. Яғни анимация деген жерде беріп жатқан ақпаратта қазақша болады. Тапсырма деген жерде қойылатын сұрақтарда қазақша болады. Яғни барлығы автоматты түрде қазақ тіліне ауысады.
Және осы жоғарыда тұрған А деген кішкентай значокты басатын болсаңыздар, мында не бар? Барлығының атауын мінекей қазақша түрде барлығын стрелкамен көрсетіп беретін болады. Мінекей осындайда мүмкіндігі бар. Тамағым кішкене қарылып тұрған үшін баршаңыздан кешірім сұраймын. Мынау платформаны көргеннен кейін сіздермен бөлісуге асығып, тамағым салқын тиіп тұр, сонда да озвучка жасап жатырмын, түсіністікпен қарарсыздар. Ал енді біз келесі пәнге арналған 3D объектімізді көрейік. Бұл айта кететіні, бір апта ішінде 5 анимацияны тегін көре аласыз. Ал одан да көп анимация көргіңіз келсе, онда ақы төлеуге тура келеді. Бірақ уже бір апта өткеннен кейін, яғни келесі аптада тағы да 5 объектіні тегін көре аласыз. Ал енді сіздерден келетін сұрақ, мен бұны оқушыларға қалай көрсетемін? Мысалға сіз біреуін таңдадыңыз, оның шетіндегі 3 точканы басасыз, осы жерде веб ссылка деген бар, осыны басу арқылы бұның сілтемесін көшіріп аласыз. Одан соң сол сілтемеңізді өзіңіздің кез келген жұмысыңызға қоса берсеңіздер болады. Мысалға, презентацияның да, инфографиканың да, 3D кітапшаның да ішіне осы сілтемені қойып, өзіңіздің сабағыңызға қолдансаңыздар болады. Егер де осы платформамен жұмыс сіздерге ұнаған болса, онда міндетті түрде пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Әрі каналыма тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Себебі алдағы уақытта өте пайдалы әрі қызықты ақпараттар шығатын болады.